Елімізде қылмыс саны азайып келеді. Былтырғы жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 16%-ға кеміген. Бұзақылықты ашу деректері де 70%-ға жақсарыпты. Одан бөлек жыл басынан бері 26 мың адамға рақымшылық жасалған. Бұл мәліметтерді Ішкі істер министрі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесуінде айтты. Жиынға Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов те қатысты. Олар қазір елімізде қылмыспен күрес шаралары мықтап қолға алынғанын жеткізді. Ал президент өз кезегінде Экспо халықаралық көрмесінің ашылуында қауіпсіздік қызметкерлері өз жұмыстарын тиянақты атқарды деді. Мы провели очень организованно при участии многих глав государств. Көптеген мемлекеттер басшыларымен қонақтар қатысқан Экспо 2017 көрмесінің ашылуында қауіпсіздікті қамтамасыз еткен еліміздің бүкіл полиция қызметіне, Ұлттық қауіпсіздік комитетіне, Сырбар сыртқы барлау қызметіне және басқа да органдарға алғыс айтам. Біз көрменің ашылуын ұйымшылдықпен өткіздік.